Қайырлы күн достар, бүгін біз осылай ашыған қамырдан жеті нанымыз бен бауырсағымызды дайындап аламыз. Оған бізге су, қаймақ, тұз, шекерімді салып, жылытып алдым алдын ала. Оған керек енді бізге електен өткізіп қойдым ұнымды, дрожж. Міне електен өткізген ұнды жаңағы суымызға салып, жылы суымызға 1,5 ложка, чайный ложка дрожжымды салып, қолдың көмегімен жақсылап араластырып илеп аламыз. Жұмсақ қамыр. Міндетті түрде осылай қолдың көмегімен біріктіріп алыңыздар. Осылай дрожж сонда әдемі боп көтеріледі. Ары қарай кейін ұнымызды салып, қамыр біріккенше қайталап илейміз. Міне қамырымыз бірікті. Одан кейін қолымызға 1 столовый ложкадай майымызды құйып, ары қарай кішкене илеп жібереміз. Қамырымыз жұмсақ болады, әрі табағымызға ашыған кезде жабыспай, қолымызға жабыспай әдемі көтеріледі қамырымыз. Осылай бір қайтара илеп жүрсеңіздер, жылтырап әдемі боп шығады қамырымыз. Міне дайын болды қамырымыз. Енді жылы жерге жақсылап орап қоямыз. Жарты сағатта ашиды. Жарты сағаттан кейін ашығаннан кейін мына жет желпегімді жайып, бауырсағымды жайып демалтырып қойдым. Думалақ бауырсақ жасаймын қазір. Осылай жет желпектерімді жайып дайындап қойдым. Енді ары қарай стаканның көмегімен осылай думалақ бауырсақтар формасын келтіріп аламын. Кішкене демалтырып қоямыз. Бокалға жабысып жатса, осылай ұнға батырып алып, ары қарай жалғастырып кете бересіздер. Міне дайын болды. Қалған шетіндегі қамырларды қайталап жасап жүрсеңіздер болады. Міне майым қызып тұрған майға бауырсақтарымды салып алдым. Екі жағын қызартып пісіріп аламыз. Каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Міне екі жағын қызартып пісіріп алдым. Енді майдан сүзіп аламыз. Осылай думалақ әдемі бауырсақтар болып шығады. Ары қарай шелпегімді пісірем, шет шелпегімді. Екі бетін қызарғанша пісіріп аламыз. Жетеуінде сіздерге былай көрсеткен жоқпын, бірме-бір пісірген. Біреуін ғана видеоға салдым. Өйткені жетеуінде салсам, видео ұзақ уақыт кетеді. Осылай міне дайын болды. Жеті нанымыз, бауырсағымыз дайын болды. Ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Міне іші деген өте жұмсақ, пышный боп бауырсағымыз пісті. Ас болсын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.